Балапаным, байлығым, шуақ шашқан ай, күнім, жаралғандай пейіштен, аппақ менің періштем. Анасының жүрегі еркелейді, күледі, қуантады әкесін тәй тәй басып жүргені. Тәтті, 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 тәтті менің. Сәлеметсіз. Біздің сіз осындай жақсы, керемет, әдемі қыз Дария деген келді. Оның тұсаукесерін өткіздік. Енді оның жолы ашық. Ол дәрігер, ата анасы дәрігер болсын деп бізге келіп, сондай да ойланып келді. Болсын Дариямыз. Әумин, айтқаныңыз келсін. Рахмет сізге көп көп. Ирем ұжымына, Жанар Борисовнаға біз мың алғысымызды айтамыз. Бұл кісіге алғысымыз өте көп, шексіз. Алла тағала, одан кейін осы кісінің арқасында біз нәрестелі болдық. Рахмет сіздерге, Ирем ұжымына және біздің дәрігерімізге рахмет айтамыз, алғыс айтамыз. Рахмет бәріңізге де, рахмет. Рахмет Осындай сіздерге де көп. Жете беріңіз, жете бересіз осындай. Әумин, айтқаныңыз келсін.